Сәлем қыздар, біз бүгін кедай тоқып үйренеміз. Кедай тоқу үшін бізге жіп, крючок и метр керек болады. Мен кедай тоқығанда ылғи иран жібін қолданамын, және номер 2 крючок. Номер 2 крючок. Енді бастаймыз. Біз ең алдымен 18 воздушный петля теріп аламыз. Бұл 18 воздушный петля табанның 12 сантиметр болып шығуы үшін 12 сантиметрлік табанға 18 воздушный петля теріп аламыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Енді 3 воздушный петля аламыз. 1, 2, 3. И 4-ші воздушныйға столбик с накидом тоқимыз. Столбик. Столбик тоқыдық. Енді 6 столбик с накидом тоқып шығамыз қатарынан. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Енді 4 полу столбик тоқимыз. Ол былай, мінекей, накид аламыз, кіргізіп шығарамыз, және үшеуінен де былай өткіземіз. Біріншісі 2, 3 и 4. Міне 4 полустолбик алдық. Енді 6 столбик без накида жасаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Енді соңғы тұрған воздушный петляға 6 столбик без накида аламыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Жіпті бірге тоқып кетеміз, ішіне жасырып. Енді 6 воздушный алдық. На жағынан келесі қатарды тура осылай қайталап шығамыз. 6 столбик без накиданың жағына 6, на жерге 4 полустолбик, ал на жаққа 6 столбик с накидом. Екінші. Үшінші. Төртінші. 5 и 6. Енді 4 полустолбик. Енді 6 столбик с накидом. 1, 2,
Енді мынау 2 столбик, 1 столбик алдық, мынау 3 воздушный петля, екінші столбик болады. Енді мына жердегі воздушный петляға тағы да 4 столбик с накидом аламыз. Сонымен барлығы 6 столбик болып есептеледі. Төртеуді оқыдық, мен 5, 6. Енді үшінші воздушный петляға соединительный столбик жасаймыз. Міне, бірінші қатар аяқталды. Егер 12 сантиметрден кішкентай аламын десеңіздер, осы жерден аз алу керек. Яғни біз мына жерде 6 столбик с накидом, 4 полустолбик и 6 столбик без накида алдық. Осыны 5, 3, 5 қып алуға болады. Солай ориентир жасаймын да мен өзім. Және бұл мен осы уақытқа дейін подошваны тоқып неғаннан ең оңай әдіс осы болып табылады. Яғни мына жерден 5 столбик без накида, 5 столбик с накидом, ал ортасына 3 полустолбик тоқып кішірейтуге болады. Енді екінші қатарды бастаймыз. 3 воздушный петля және тура осы жерден 1 столбик с накидом. Сонда 1 столбиктан 2 столбик шығардық. Келесіне де прибавка жасаймыз. 1 столбикқа 2 столбик тоқимыз. Міне. Енді қатардың соңына дейін почти столбик с накидом тоқып шығамыз әр петляның үстінен. Неге қатардың соңына жеттік, және бізде бір тесіктен алынған 6 столбик без накида. Оның біріншісіне біз 1 столбик с накидом аламыз. Және де ортасындағы төртеуіне 2 столбиктан алып тұрамыз. 1, 2, келесіне 1, 2. Осылай 4 столбиктің үстінен 8 столбик аламыз. 2, 3, 4. Енді мына жағын 1 столбиктан тоқып шығамыз. Мынау прибавкаға жеткенше. Неге тоқып шықтық. Енді біз мына жерде соңғы бір жерден тоққан 4 столбиктің үстінен әр қайсысына прибавка жасап шығамыз. Яғни 2-2-ден тоқып шығамыз. 1, 2, 1, 2, 1, 2 и 1, 2. Енді қатарды біріктіреміз. Бізде екінші қатар дайын. Енді үшінші қатарды тоқимыз. 3 воздушный петля және осының түбінен тағы да столбик с накидом. Біз осы 3 воздушный петляның дәл түбінен алатын себебіміз мына жерде тесік қалып қояды, егер осы жерден алмасақ. Енді келесі столбикті 1 столбик тоқимыз. Кейінгісіне 2 столбик тоқимыз. Енді қалған
столбиктердің барлығына тағы да бір столбиктан тоқып шығамыз қатардың соңғы жағына дейін. Мен соңғы жағына келдік. Және бұл жердегі прибавканың түсіндірейін. Мына жерде өткен қатардағы прибавка жасалған столбиктан біреуінен бұрын прибавка жасаймыз. Міне мынау петляға. 1, 2. Міне прибавкаға дейінгі столбикке прибавка жасаймыз. Және келесі столбикті біреу тоқимыз. Міне біреу. Және келесіне тағы да прибавка жасаймыз. 1 и 2. Келесіне тағы да бір столбик тоқимыз. Және мынау ортадағы екі столбиктің үстінен үшеуден 6 тоқимыз. 1, 2 и 3. Келесінен де 3. 1, 2 и 3. Келесі бір столбик. Одан кейін прибавка. Тағы да бір столбик. И прибавка. Енді мына жердегі соңғы прибавкаға дейін столбик с накидом тоқып шығамыз. Прибавкаға дейін тоқыдық. Енді прибавканың бірінші столбигіне столбик с накидом. Келесіне прибавка. 1 и 2. Прибавка 1 и 2. Прибавкадан кейін бір столбик и қайтадан прибавка. 1 и 2. Енді бір столбик тоқимыз. Келесі екеуіне тағы да 3 столбиктан тоқып шығамыз. 3-ден 6. Бір столбикке 3 столбик тоқимыз. 3. Енді тағы да 2 и 3. Бір столбик тоқимыз 3-ден кейін. Міне келесі прибавка болған. Енді қатарды аяқтаймыз. 3-ші воздушный петлядан соединительный столбик жасаймыз. Мінекей, біздің табанымыз аяқталды. Енді ары қарай тоқимыз. 3 воздушный петля аламыз. 1, 2, 3. Енді мына жерде өрілгеннің жартысынан аламыз. Яғни арғы жағына. Қазір мінекей. Накид аламыз. Міне бұлай барлығынан емес, жартысынан аламыз. Міне. Осылай тоқып шығамыз.
Міне қатардың аяғына келдік. Және соңғы столбикті тоқимыз. Және үшінші воздушный петляға соединительный столбик жасаймыз. Енді екінші қатар 3 воздушный петля аламыз. Және әр столбиктің үстінен бір столбиктен тоқып шығамыз. Жартысынан емес, кәдімгідей полный тоқып шығамыз. Міне қатардың соңына дейін тоқыдық. Енді үшінші воздушный петляға соединительный столбик жасаймыз. Бір воздушный петля аламыз. Ендігі қатарға столбик без накида тоқып шығамыз. Столбик без накида. Енді екі қатар столбик без накида тоқып шығамыз. Бірінші қатар және тағы да бір столбик без накида тоқып шығамыз. Міне біз екі қатар столбик без накида тоқыдық. Енді біз табанның мына жерін тоқимыз. Біз столбик қатар бастаған кезде жарты петля тоқыдық. Енді осының жартысынан столбик без накида тоқып шығамыз. Мінекей осылардан алып бір қатар столбик без накида тоқып шығамыз. Жіпті ішіне жасырып кетеміз. Былай. Міне. Мінекей дәл осылай бір қатар столбик без накида тоқып шығамыз. Мінекей бір қатар тоқып шықтық. Соединительный столбикпен біріктіріп, жіпті ішіне жасырдық. Сонда бізде мынандай подошва пайда болады. Енді бізге қара жіп керек болады және қызыл жіп керек болады. Қара жіппен мынандай арқасына мына жеріне былай тоқып шығамыз. Жобалап орталарынан қарай былай крючокты кіргіземіз және қара жіпті алып шығамыз. Осылай. Алып шығамыз. Енді былай тоқимыз. Келесі тесікке кіргіземіз крючокты и жіпті іліп алып былай шығарамыз. Келесі міне осылай келесі тесікке кіргізіп жіпті былай алып шығып тоқимыз. Міне былай тоқимыз. Міне және келесі жағына орталарына қарай осылай жеткенше тоқимыз. Сосын жіпті қиямыз. Жіпті қиып алып, бұлай ішіне жасырамыз. Және де жіптерді мынау тігістің арасына жасыратын боламыз. Бұлай осылай бұлай жасырамыз. Енді қызыл жіпті аламыз.
қызыл жіпті аламыз, және де мынау ең соңғы столбик без накида қатарға жаңағыдай кестелеп тоқып шығамыз. Мінекей. Осылай тоқып шығамыз. Мінекей, тоқып болдық. Енді мынау кететін алдыңғы жағын тоқимыз. Мынау тар жағы, табан жағы болады да, мынау алдыңғы жағы болады. Ол үшін екіге бүктейміз. Және басынан 14 петля санап аламыз. Bir, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, 10, 11, 12, 13 и 14-ші. 14-шіні белгілейміз. Осылай белгілейміз, және де мына жерін тоқып шығамыз. Ол үшін белгілеген петляның былай жартысынан аламыз. Мындай өрілгеннің барлығынан емес, осылай жартысынан аламыз. Ақ жіппен тоқимыз. Мінекей. 3 воздушный петля. Келесі тесікке бір столбик с накидом. Енді осы жерден бастап убавка басталады. Екі петляны бірге тоқимыз. Мінекей. Екеуін тоқимыз. Крючокта екі накид қалады. Және тағы да тоқимыз екеуін. Мынау үшеуін бірге тоқимыз. Дәл осылай соңына дейін тоқимыз. Және соңғы екі столбикті убавкасыз тоқитын боламыз. Соңғы екі петляға келдік. Енді убавкасыз екі столбик тоқимыз. 3 воздушный петля аламыз. Айналдырамыз. Енді тағы да дәл өткен қатардағыдай убавка жасаймыз. Әр екеуін аламыз, келесі екеуін аламыз, үшеуін тоқимыз. Солай убавка жасап отырамыз. Енді соңғы петляны
бір столбик тоқимыз. Мінекей 3 воздушный петля аламыз. Енді барлығын бір петляға жасаймыз. Міне былай жасаймыз. Екеуін аламыз, келесісін тоқып, екеуін, келесінен екеуін, одан кейін келесінен екеуін, солай барлығынан екеуін, былай екеуін, и соңғы столбиктен екеуін, және де мыналардың барлығын бүйтіп аламыз. И осы жерден кесеміз. Кестік. Енді мына жерге 14 столбик без накида тоқып шығамыз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, 8, 9, 10, 11, 12, 13 и 14. Енді бір воздушный аламыз, айналдырамыз, және де тағы да бір қатар столбик без накида 14 тоқып шығамыз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 и 14. Және осы жерден кесеміз. Міне біздің кедіміздің основасы дайын. Енді негізгі бөлігіне көшеміз. Ол үшін мен көк жіпті аламын. Бастаймыз. Бұл жолы да петляның барлығынан емес, жартысынан алып отырамыз. Мекені ортасынан былайынан алып отырамыз. Бірінші столбикті біз мынау ақ тоқылған бірінші столбиктің өзіне тоқимыз. Жіпті тоқу барысында жасырып кетеміз. Бірінші 3 столбик, 3 воздушный петля аламыз. 1, 2, 3. Келесіне мінекей барлығына емес, жартысынан алып тоқимыз. Осылай петляның барлығынан емес, жартысынан алып тоқимыз. Қатардың соңына дейін осылай тоқып шығамыз. Міне қатардың соңына келдік. Соңғы столбиктарды тоқимыз. И соңғысын мынау ақ ненің басталған жерінен біріншісінен
бір столбик аламыз. Енді екінші қатарға өту үшін бір воздушный петля аламыз, айналдырамыз. Енді екінші қатарда столбик без накида тоқып шығамыз. Біріншісін тоқымаймыз, екіншісінен бастап без накида столбик тоқимыз. Міне былай. Осылай қатардың соңына дейін жалғастырамыз. Міне қатардың соңына келдік. Және де біз 3 воздушный петлядан тұратын столбикті тоқымаймыз. Осы жерден 3 воздушный петля аламыз. Және үшінші қатарды столбик с накидом тоқимыз. Бұл жерде де бірінші тесіктен алмаймыз, екінші тесіктен бастап тоқимыз. Мінекей, бізде келдей былай тұрған кезде мынау жіп байлайтын жерлері шамалы былай қиғаш тұру үшін осылай тоқимыз. Қатардың соңына дейін столбик без накида тоқып шығамыз. Міне үшінші қатардың соңына келдік. Және де соңғы тесікті тоқимыз. Мінекей. Енді бір воздушный петля аламыз. Төртінші қатарды столбик без накида тоқып шығамыз. Бірінші тесікке тоқымаймыз, екіншісінен бастап тоқимыз. Бір, екі, осылай жалғастырып кете береміз. Және де бұл төртінші қатар, бесінші қатарда столбик с накидом, алтыншы қатарда столбик без накида, жетінші қатарда столбик с накидом тоқып шығамыз өзіміз. Міне 7 қатар тоқыдық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Енді 8-ші қатарын обвязка қылып тоқимыз. Ол үшін біз көк басталған жерден жіпті аламыз. Және столбик без накида тоқимыз. Мінекей, әріндей бау тағатын жерден 2 столбиктен алып отырамыз. 2, және ортадағы бір столбик без накида қатардан бір столбик без накида, сосын екінші бау тағатын жерден 2 столбик. Енді жоғарғы қатарда әр столбикқа бір столбиктен без накида тоқып шығамыз. Обвязкасын аяқтадық. Мінекей, 4 бау салатын жерін тоқып шықтық. Енді алдындағы тілшесін тоқып шығамыз. Алдыңғы тоққан 14 столбиктің үстінен 14 столбиктен алып отырамыз. Тура жаңағыдай бір қатарды столбик с накидом, ал екінші қатарда столбик без накида тоқып отырамыз. 3 воздушный петля. Бірінші столбик. Мінекей. 2, 3,
дәл осылай бір қатар столбик с накидом, екінші қатар столбик без накида тоқып шығамыз. 8 қатар тоқимыз. Міне 8 қатар тоқыдық. Тілшесі дайын. Неге біздің кедаймыз дайын болды. Енді бауына 170 воздушный петля алып, соған столбик без накида тоқып шығамыз. Сонымен бауын тағамыз. И біздің кедаймыз дайын.